балдай тәтті балалық шақ көз алдыңа бір сәтке оралғанда, жүрек қағысы, қан айналымы аласұрып, тіпті жүзіңді күлкі жаулайды. Неткен керемет шақ десеңші, сен барлық қателігің үшін кешірлесің. Балдырған кезінде айналаңның бәрі ертеке толы сияқты. Өз балалық шағын тамаша өтті деп санайтын әнші Әзімбек Байлин кейде қайта бала болғысы келетіндігін жасырмады. Менің балалық шағым өте сондай бір қызықты болды. Мен әлі есімде, мен өз төрт баланың ішінде екі әпкем, бір қарындасым бар. Өңкей арулардың арасында ер жеткен арпа ішіндегі бір бидай солтүстік Қазақстан облысы Қызылжарға қатысты мектеп ауылының тумасы екен. Туған жерінің қаһарлықсына әбден көндіккен Әзімбек ауылда достарымен бірге ат баптаудан шаршамайтын. Бізде енді өздеріңіз білесіздер, солтүстікте қыс деген өте қатты, бізде алтай қыс, алтай жаз дейді ғой. Сол қыстың күні мысалы бізде көптеген қызықтар болатын. Қыстың күні осы желтоқсан айы басталып, елдің барлығы соғым сояды. Соғым сойып болғаннан кейін осы қаңтардың басында бізде жылқы үйретеміз. Ата әжесінің бауырында өскен әнші өз әке шешесіне біраз уақыт үйренісе алмаған. Ойнап жүріп жаңа үйдің терезесін сындырып алған балақай үшін өзі емес, әкесі атасынан жас баладай таяқ жепті. Кішкентай кезімде өте тәртіпті бала болдым деп айта алмаймын. Сондай бір тентек кездерімде болды. Сол үшін әкемнен көп таяқ жедім. Негізі балалық шағымда мен атам мен әжемнің баласы болғам. Сол кезде мындай бір қысыр жағдай болған. Атам мен әжем басқа бір ауылға қонаққа кетіп қалған. Сол кезде үйдің жаңа үй салып жатқан, сол кезде терезесін сындырып қойдым. Еліктей ерке бала әрдайым отбасы үшін ең маңызды адам болған. Қолдарында бардың шырайлысын бала Әзімбектің аузына тосатын. Қай жерде болсақ та атам бірге алып баратын. Жаңағы бауырларыма, қарындастарыма, әпкелеріме бір кәмпит берсе, маған міндетті түрде 3 кәмпит, немесе 4 кәмпит беру керек. Бәрімізге бірдей беріп қалса, болды, ана жерде жаңағы ұрыс керіс басылатын кәдімгідей. Қақап тұрған қыста да ойын қуған дала баласы ауыл сыртындағы дөң басына барып шана тебетін. Балалық шағымызда керемет бір ойындар болатын қыстың күні. Қыстың күні бізде жаңағы Есіл деген өзен бар. Есіл өзені сол кезде үлкен бір тау секілді ойықтар бар. Сол күні сол қыстың уақытысында ат шана дейтін болады бізде. Ат шананың шанасын алып аламыз да ауылдағы бүкіл жаңағы 20 шақты, 30 шақты қыз балалар бәрі жиналамыз да кешке жақын сағат 4:30-5 кезіне қарай күн бата бастаған кезде дөңге барып шанамен ойнаймыз. Әдеттегідей балақай Әзімбек бір күні төмен қарай шанамен сырғанап келе жатып, көршісінің сиырын қағып кетіп жазата еметіпті. Сол кезде бір күні есімде шанамен ойнап жатқан кезде жаңағы Есілден жақта бізде суат деген болады. Қыстың күні мұзды ойып барып жаңағы малдарды суаратын. Енді баламыз ғой, ешкім білмейміз. Бір кез бәрін шананы шығардық дөңнің басына, бәріміз отырдық. Енді бастаған кезде сөйтсен жақта бір көршіміздің сиырлары келе жатыр екен де, ал шананы тоқтата алмаймыз. Біздің жерде бәріміз отырып алған қаншама адам, 15 адам бір кезде барды жаңағы көршіміздің сиырын соқтық. Мектеп жасынан шығармашылыққа бүйрегі бұрып тұратын баланың музыкалық қабілеті анасынан дарыған. Аудандық термешілер сайысында 3-ші орынды иеленген жас баланың қалаға кетіп білім алуына әкесі мұрындық болыпты. 11-ші сыныпта есімде өзімнің әнім шырқа алысқа деген атты өзімнің жеке концертім берілгенін. Жарайсыз, әлі талай биіктерді бағындыратыныңызға кәміл сенеміз. Лаура Қуанышева, Михаил Волобуев, Жаңа күн.